Ассалаумағалейкум достар, каналға қош келдіңіздер. Бүгін бізде Nexia 2 автокөлігі көлікті эвакуатормен алып келген екен. Көлік оталмай қалған. Көліктің қандай себеппен оталмай қалғанын білу үшін видеоны соңына дейін көріп, каналға тіркеліп, комментарий жазып кетіңіздер. Қазақша контентті барынша қолдаңыздар. Сонымен бұл көлікте қазір кілтті ашқан кезде, замок зажигание ашқан кезде ешқандай зажигание ештеңе қосылмай тұр. Зажигание аштым. Тіпті статорға де бұра алмайды ау деймін. Статорға де бұра алмайды. Поворот ештеңе жасамайды. Зажигание себебі қосып тұрған жоқ. Тек қана авария жасап тұр. Қазір көретін боламыз осыны. Ол үшін қазір мына жерден бір приборға жауап беретін предохранительдерді тексеріп аламыз. Сау ма екен, сау емес пе екен. Содан кейін мына бөлікті ашатын боламын. Менімше контактның группы секілді ашпай тұрған зажигание. Сол үшін қазір бірінші предохранительдерді тексеріп аламын. Содан кейін барып контактның группаны астына ашып көремін. Бұл жерде приборға жауап беретін предохранитель. Мінекей үшінші қатардың ең біріншісі приборға жауап береді. Мына қақпаны алып қарасақ, үшінші қатардың ең біріншісі мінекей панель приборы деп жазылып тұр. Соған кілт ашқан кезде, яғни замок зажигание ашқан кезде бізге плюс келу керек. Қараймыз. Так. Плюс жоқ. Келіп тұрған жоқ. Демек, зажигание қосып тұрған жоқ деген сөз. Сол үшін қазір мына бөлікті ашып қараймыз. Астын аштым. Енді дәл осындай көрініске тап болып тұр. Мына контактның группа. Мына өзінің орнынан шығып кеткен екен. Қазір енді орнына салып көрейік. Қалай болатын? Контактың группаны өзің орнына салып, сәл итеріп тұрам. Так, зажигание ашылды. Енді от алдырып көрем. Көлік от алды. Кері сөндірем. Енді бұл жер түсіп өткен. Мына жерде набырайтын бар. Набырайтын осы мына жақтан мінекей біздің контактның группаны ұстап тұрады. Сол қатты шоқалақтарда болса шығып кеткен бар деп ойлаймын. Сондықтан қазір кері орнына салып, кері бұны қатайтып бұрап қоям. Сонымен достар, контактың группаны қазір орнына қойдық. Машина от алып тұр бізде. Енді айта кететін нәрсе, Nexia автокөліктеріне бұл контактың группа әлсіз болып келеді. Көбінесе істен шығады. Nexia жүргізіп жүргендер білетін шығар. Сондықтан бұл істен шыққан жағдайда бір далада, жолда жүрген кезде машинаңыз өшіп қалса, бұнда ондай жағдайда бұл қарапайым бұл провод арқылы мына келіп тұрған штекерді замыкать етіп, бір-біріне тигізіп, машинаны оталдыра болады. Қазір соны сізге көрсетіп жіберейін. Ол үшін бізге жоқ дегенде осындай екі сымымыз керек, провод басы ашылған, және де көлікте әрдайым осындай контролька жүру керек. Кез келген көлікте осындай жүру керек деп ойлаймын өз басым. Сондықтан қазір көрейік. Контактның группада бір постоянно, яғни тұрақты плюс келіп тұрады. Әр кілтті бұраған сайын, зажиганияға бұраған сайын, стартерге бұраған сайын, бұл контактның группа сол плюсті жан-жаққа таратады. Яғни зажиганияға қосады, сол кезде зажигание қосылады. Стартерға жіберген кезде стартер айналады. Сол үшін ең бірінші қазір біз жерден қараймыз, бізге плюс постоянно, яғни тұрақты келіп тұр ма, келіп тұрған жоқ па. Қазір тауып аламын. Мінекей мен бірден таптым. Қазір мына плюс жанып тұрған, ол тұрақты плюс деген сөз. Қалғандарын қарап шығайын. Бұл плюс емес. Бұда ештеңе жоқ. Бұда ештеңе жоқ. Бұда ештеңе жоқ. Енді қазір бұл жерге плюс келіп тұрған жерге бір сымымызды саламыз. Сымымызды салып қоямыз. Көліктің міндетті түрде скорость, яғни нейтралкада тұру керек. Скоростьта тұрмау керек. Стартерге тиіп кетсе, машина жүріп кетпес үшін. Уалейкум салам. Енді қараймыз, біртіндеп біздің плюсімізді қалған контактілерге тигіземіз. Так, мынау мен тегізіп тұрған қазір стартер екен. Стартерге тиіп кетті, қарайық. Стартерге тиіп. Енді ең бірінші бізге әуелі зажигание керек. Сондықтан қазір зажигание тауып алу керек бізге. Екіншісіне тегіземін.
ештеңе өзгерген жоқ. Приборды қарап тұрам. Үшіншісіне тегізім, өзгерген жоқ. Яғни төртіншісі бізде зажигание болу керек. Мінекей, қазір бізде зажигание қосылды. Біз плюстен зажигание провод жібердік. Зажигание қосып алдық. Енді старты дайындалдыру үшін біздің екінші проводты аламыз. Екінші сымымызды зажиганиеға да мына жерге беруге болады, болмаса бұл жерге де беруге болады. Екеуінде бір сым келіп тұр. Енді осыны сымды аламыз да, жаңа біздің стартының проводына тегіземіз. Кинодағы сияқты оталдырамыз. Оталғанда жіберіп қоям, стартының проводын алып тастайым. Мінекей, дәл осылай бізде қазір машина оталды. Мінекей, қазір бізде машина оталып тұр. Дәл осылай далада қалсаңыз, машина жүрмей қалса, осылай сым арқылы машина оталдырып алуға болады. Бұл Nexia автокөлігі. Баршаға рахмет.